Ассалаумағалейкум, достар, деп амандаспай ақ қояйын енді. Атын білмей қойдым ютубта. Мақұл. Қалай еді, айтып жіберіңіздерші. Йо, менің үйім күшті екен ғой, ё-бой, ана жақта біреу бар. Менің каналымның аты 55 бес. О, так, мына жақта. Тоқташы, мына жерде, ебой, мынау жұмыс жасайтын техникалардың орны емес па мынау? Ертең жұмысшылар қойып аламын осы жерге. Тоқта, мынау айналып жүретін жер ме? Дын, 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 ойбай. Қасында біреу жүріп жатыр, мені тоқта деп жатыр. Үйге кете тұрайыншы. Тоқта, мына жақта бір нәрсе бар ғой. Біздің жаста Ой, мынау ашылады екен ғой. Біздің жаста қыздар бар ғой. Біреу бір Айған дейтін қыз бар. Так, менің үйімді қарап шығайын. Мен жаңадан келдім ғой осы үйге. Ой, осы өмірде болса қарай алмайтын едім. Кәдімгідей талып жүреміз ғой үйдің ішін қараймыз дегенше. Ой, мынау кішкене жақсы екен ғой. Ойбай, баспалдақта секіріп кеттім. Мынау не, жүгіре алмаймын ба мен? Әлім жоқ қой менің. Ертең осы жақтарға жұмысшылар қойып аламын. Ал ендеше мына жер кресломызға отыра тұрайық. Кәдімгідей кресло жасапты ғой мынаны. Епо. Так. Мынау кімнің үйі? Мынау үйден көрші келіп тұр. Ал қазір музыканы ал, тоқта, ал енді музыканы бастайын. Дук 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 дук. Ей, тоқташы, музыка ойнап жатқанда біреу келіп жатыр ғой. Дук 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 дук. Ойбай, үшінші этаж бар ғой. Дук дук дук. Тоқта. Дук дук. Мына жақ, не жақ? Дук дук дук. Дос. Албай. Дук дук. Кім келіп тұрған? Қай жақта жоқ тұр, ойбай. Мына үйдің ішін аралай алмайсың ғой, мынау шын өмірде болса қайтесің? Ебай. А, біреу соқты ғой мені. Дук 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 дук. Тоқта, қазір есікті ашамын. Адасып кеттім. Ебай. Достар, адасып кеттім, қай жаққа барады? Өзім қай жақта жүретінімді білмей алдым. Өзің жаттау маған. Тіке жартыны жаттау қиын. Ой, мынауың кім тағы? Есікті ашып. Жаңбыр жауып кетті. Ала! Алла дейді. А, бұл кім? А, Сіздің жаңадан келген көршіңіз бе? Кешіріңіз. Иә, не болды? Айта беріңіз. Үйіңізге кірсем бола ма? Бір тортқа. Жарайды. Мәніз. Сосын туған күніңізбен қар сізге. О, рахмет. О, бетіме атып жібердім ғой. Мына жуынатын жақ қайда мынау? О, мына қай жақ? Тоқта, мен ол үйге әлі, мен жаңадан көшіп келдім. Бірақ әлі білмеймін ол жақта қалай екенін. Мен торт қазір жей алмаймын, менің қарным ашып тұрған жоқ. Көрермендердің көзінше. Тоқта. Қайда кетіп жатсың, істеп, ну, ой. Істеп тұра. Істеп тұра. Көрші, көрші, көрші. Ойбай, сенің үйің қандай, сенің үйің қай жақта? Жүр міне. Ой. Мына көршінің үй. Қайда түсіп кеттің? Ол жақ подвал ғой. Шыға алмайсың енді ол жақтан. Көтім ауырып кетті. Ебай, менде бір блок та жоқ қой. О, шығатын жақ бар ма екен? Бар ма? Шығатын жақ бар екен. Тану, бар ма не? Найзағай. Екінші қабаттан бір шықтым ба, не істедім? Ана сондай подвал болып кеткен ғой не? Иә, мында келші, братишка. Қай жақта тұрсың? Тану. Мен үшінші этажға көтеріп кеттім. Алай. Е, мынау ана жақ қой, анау подвал ана жақ. Ням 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 ням. О, сәлеметсіз бе? Не істеп жатсыз, көрші? Бұл тамақ ішетін жер емес, бұл техника жері. Ей! Ей! Көрші, сіз не істеп жатсыз? Отыратын жер жасап жатырмын. Ә, бұл бұлай жасамайды. А, сындырып жатсың ба? Мә. Түсінбей қалдым, айтпайсың ба сразу? Е, қалай тез сындырыпсың? Ә, бұл... Ай! Қаш! Қаш! Тығылып қалу керек көршіден. Ойбай, масқара ғой. Емайт, бірінші этаждан бір шықтық қой, долбоеб. Емайт, мына жақ. Сонда біз... Көк-көк. Е, тоқта, мынау. Біз бірінші этаждан бір шықтық қой, е? Тұра түш, қай жақ қыз? Не, біз көзімізді адастырып кетті ғой өзіміздің. Қаш! Қаш! Ой, не істеп жүрсің? Үйден шығасың. 1 минут болып кетті уже. А, жоқ, 6 минут мен видео түсіремін. Ойбай, айнала не болып кеткен өзі? Ана бәленің үйін тауып алу керек бізге. Е, көрші, сен не істеп жүрсің менің үйімде? Мынау кімнің үйі тағы? А, мынау бір бәле ме? Анау бір подвал үй сияқты ғой да, е? Көзі адам білдіріп те қалады ана жерде шыққаныңды да, е? Мынаның үйіне кіріп көрмесек, мынау осының үйі ме екен? Осының үйі сияқты ғой. Әйтпесе одан басқа үй көріп тұрған жоқпын мен. Мынадан басқа үй көріп тұрған жоқпын. Мынадан басқа үй көріп тұрған жоқпын. Так, тоқта, мына жақ жабық қой. Көмек! Көмек! Дан, дан. Көмек! Далаға шығып барасың да. Ұшып кетесің ғой. Шығып қалдым кішкене. Ой. Мынаның не? А, көрші, төбеңізге қараңыз. Уа! Е, секіре бер. Ана жерге қалай мініп кеттің? Е, тоқташы, қасыңа барып алайын сенің. А, көмек. Е, тоқташы, қасыңа барайын. Қалай мініп кеттің ана жерге? Нойдан шыққан паркур. What? А! Е, бана жағың қайда е сенің? Е, ну, бала, сен бір жаққа кетіп едің ғой. Ох. Ой, көрші деген, кешір. Бір жаққа кетіп едің ғой андай. Қалай нуб? Не бір андай. Бар, е. Бас білдіріп те қаласың. Көзде, көзде. Отыр жерге. Отырмаймын е. Ешек, мында кел. Сен немен бастығымсың ба не? Е, мылтықпен атып жіберемін қазір, е. Мына осы жаққа кеттікші. Е, мынау бірінші этаж ғой, е? А, подвал. Е, мынау бірінші этаж, е. Подвал, тупой. Мына подвалдан шығатын жақ. Е, бірінші этаж деген жаңа есігі бар жер емес па? Өй, мынау подвал ма? Мен екінші этаждан бір шықтық па десем шынымен. Е, тоқташы, мына жақта бір нәрсе бар, ашып қойған жоқ. What the fuck? Е, мынау, What the fuck, what the fuck? мынау біздің жеке жұмыс істейтін жеріміз. Ап, А, берейік осы жерде. Ән музей, ой, диско, мә, магнитофонды алып қойшы ана жақтан. Барма өзіңде. Е, жүр, кеттік. Мен жоқпын. Тоқташы, мына жақта бір нәрсе бар ғой. Е, Е, мында келші, мында келші, ай. Көрші, бері кел. Мында, мына жаққа келші. Анаң қара, да, анау. Анау үйдің асты. А, көмек! Мына жақ, мына жақ. Япон, мына жақта көп бөлме бар ғой, ебой. Японға түсіремін қазір мен сені. Е, ай. Ебать, мына сен мына машинаға сыймайсың ғой вообще. Немене бәле осында? Е, Мына жақта жеке сундуктар. А, кеттік. Жүр. Кет бәле, мен жерский машина сындырып аламын. Дың. Е, мында кел. Әзірше сүре алмаймыз. Е, не? Е, колонканы басып жіберді анау. Косяк кіріп кетті анау. Е, мында кел. Жинке отыр е артыма. О, машинамен бір жерге кетейік. Е, машина жоқ қайда? Мына жақтар қап-қараңғы ғой, қалай жүрсің, е? Қалай? Ну, қалай? Бәм. Кел артына отыр, бәле. Ойбай. Отыр артына. Мен бала емеспін, сосын мен үлкен ағамын. 32-дегі. Ай, дұрыс отырмайын. Отырып кеткен жоқсың ба? Е, алдыңға қара, алдыңға қара. Төменге қара. Төменге қара. Үш. Үш өмірдің жартысы қалды менде. Мен қай жаққа кіріп кеттім? Нуб мені адастырып жүр ғой. Ой, оңбаған нуб деген. Бұл сұмдықтарды тақтаймыз. Е! Мынау не деген гараж? Мына спор бай дүние да, Мирас? Гаражды қарасай сен. Ишак, қойшы, мында кеш. Өзің бер мында. Тұрды тағы. О, торт жемес. Ема, қалай тең тез қарны аштыртуға болады? Е, сол жаққа қоқасың да жүгіресің ғой. Ей, зомби шықпай ма? Бәрі ұйықтадың ғой. Сен біліп, мына жақта түсініксіз бір нәрсе бар екен, е. Е, шығатын жақ қайда, біз адасып кеттік қой тағы. О, сложно. О, жүре, артынан жүр, мен білемін. Мына жақта екен ғой. Ема, ойын ойнаймын, мен кеттім. Емай, мынаны қара. Не болды? Міне. Бұл зат. Білмеймін, мына кеш. Итің көрші шашак. Қара қайда? Ұйықтадың ғой. Қайда? Жүрші, мында кеш, ана жақта. Е, мында кеш, жүр. Ой, ол жақта емес. Е, қайда түсіп кетті? Мына жақта қара. Күштер бар екен. Мынаны көрдің ба? Я, мен сол жерде жүрмін. Ортада біреу жүгіріп жүр ме? Я, мен соған секірем. Ей, өліп қаласың. Неше өмірің қалды? Ебай, тоже қарным ашып Екі жатыр. өмір, үшінші өмірдің жартысы. Менде Төбеде секір. Қарның ашып. Мен тамақ бар. Менде уже не қалды? Аз қалды. Тамағым. Аз хпым азаяды, тамағым азаюға. Менде Ей, есік қайда? Алла? тамақ, алты тамақ қалды. Мына жақта, ей. Оу, Бақараш. Тағы да машина таптым, бақараш. Мына жақта демей. Зомбидің дауысын естіп тұрмын. Негізі шығатын жағым. О, мен жоғарыға шықтым. Е, да, ну. Ойбай, мына жақта крипер жүр, е. Ойбай. Көдек, өлтіріп тастады мені крипер. Ас болсын. Криперге тиіс ас болсын. Е, да, ну, тоқташы. Менің үйім қайда? Е, байт, үйімнен адасып. Мен мін түрген ғой мынау. Ойбай, менің артымнан анда жеке зомбимен крипер қуып бара жатыр. Сосын жоқ болып кетті. Ба, Ұйықтап қалдым. Э, қайда ұйықтайтын жақ? Бір жақ ұйықтап қалдым мен. Қайда ұйықтағанымды білмеймін. Сен жазуыңды көрмейді ау. Тұршы. Тұрайын ба? Қасан, телепорт жасаймын, қабылда. Өлә, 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 өлә. Ей, мынау телепорт жасайды, қабылдайтын ба не? Мә. Мә? Крипер ғой. Басың ба? Давай серверге кіреміз. Ей! Да, ну. Е, қазақтар серверіне кірейік пе? Давай, давай, Казпиксель. Банк тонайып кеттік. Ал, достар. Біз банк тонаймыз. Е, менің ақшам нөл болып қалды айтпақшы. Сонда. Е, Қалай? Өзіме кіре бердім да, сонда сразу нөл болып тұр. Е, адам соя бермейші сен бәле сосын. Мен өлейін деп едім. Өтек. Бірақ мініп боламыз дегенше. Боқтап қойдым ғой. Ей. Өзі Кеттім, жайлашы. мен шығамын, Казпиксельге кіремін. Аты қандай Казпиксельдің? Ал, достар, видеоны аяқтаймыз. Аяқтауға да жақындап келе жатыр видеоны. Ал, Сендермен бірге Бойвит және Газлан. Казкот. Талбы. Жайлашы. Е, е. Аяқталды. Сау болыңыз.